Бүгін сіздермен ерекше булочканың рецептісімен бөлісемін. Алдымен каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыра кетіңіздер. Жылы сүтімізге тұзымызды саламыз. Үстіне қант ұнтағын саламыз. Енді дрожжымызды салып, жақсылап араластырамыз. Үстіне сұйық майымызды құямыз. Ұнымызды салып, қолға жабысатындай жұмсақ қамыр илейміз. Ұнды көп салуға болмайды, қатырып. Мінекей видеода көргендеріңіздей өте жұмсақ қамыр илейміз. Бетін пленкамен жауып, 1 сағатқа көтерілгенше жылы жерге қоямыз. Тестіміз көтерілгеннен кейін үстінен бір басып шариктер жасаймыз. Мінекей шариктер жасап алдық. Енді оқтаусыз осылай видеодағыдай үстінен басып барлығын дайындап аламыз. Енді видеода көрсеткендей осылай кесіп аламыз. Бантик форма жасаймыз. Формаға салып, көтерілгенше 15-20 минут формада қалдырамыз. Бетіне жұмыртқаның сарысына сәл сүт қосып, жағып шығамыз. Үстіне қант себеміз. Балаларыңызға міндетті түрде дайындап беріңіздер. Сүйіп жейтін болады. Каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыра кетіңіздер. Қызып тұрған пеште жарты сағат қызарғанша пісіріп аламыз. Ас болсын.